Ана туралы. Ана шырақ ұрпағымен жағылған, өз анасын бар періште сағынған, құдіреттін сезінгендер бас иіп, ана деген үш әріпке табынған. Аман болса ана деген ардағың, күндей болып нұрланады жан жағың. Қуаныш бар, қайғысы бар өмірдің, ана ғана көтереді салмағын. Ана деген жылағанды жұбатқан, ана мөлдір жаралғандай бұлақтан, қорған болып аймаласа перзентің, тәңірінің амандығын сұратқан. Ана ғана шын ұғынған жаныңды, ана берген жүректегі жалынды, қарызыңнан құтылмайсың мәңгілік. Аналарды аямаңдар, аналардан аямаңдар барыңды. Ана деген түн ұйқысын төрт бөлген, ана ғана өткізеді өткелден, жадыратса жаздай етіп жаныңды, шуақ ыстық аумайтұғын көктемнен. Ана болса жүзіп өтер кемең бар, анаң болса қартаймайсың деген бар. Тірі кезде қадірлесең анаңды, шын өкініш жауламайды санаңды. Аналардың бар тамырын идірген, ана ғана ұрпағыңды сүйдірген. Алла өзі жаратқанда ананы, пенделердің жерге басын идірген. Ұзақ өмір жасай берсін аналар, аналардың қадірлесін балалар. Шаңыраққа шаттық нұрын сыйлаған, аман болсын ақ жаулықты аналар.